أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد... بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم قرمة مسلمان باورلار بغنغة تاقرمز نمازدا آمين دغاسنايتو жалпы намазға тұрған кісі фатиха сүресінен кейін әмин сөзін айту дұғасын айту сүннет амалына жатады ханафи мазхабы мен мәлики мазхабында әмин дұғасын іштей айтады өйткені алла тағала құран кәрімде араб сүресі елу бесінші аятта раббыларыңа жалбарынып жасырын түрде дұға етіндер деді. алла расулі Мухаммед салаллау алейхи уасаламнан жеткен бірнеше хадисте әминді ішті айту абзал екендігін білдіреді абу хурайра радиаллау анхуден жеткен хадисте пайғамбарымыз Мухаммед мұстафа салаллау алейхи уассалам намазда дегеннен кейін әмин деп айтыңыздар періштелер де әмин деп айтады имам да әмин деп айтады имам мен жамағаттың әмин дұғасына періштелердің де әмин дұғасы дөп келетін болса ол пенденің өткендегі күнәлары кешіріледі делінген алайда біз бұл хадистен әмин дұғасын дауыстап айту керек деген сөзді ұқпаймыз осы хадиске сүйеніп имам фатихадан кейін әминді дауыстап айту керек деген тұжырым қате өйткені бұл хадисте тек қана әмин сөзін айту керек екендігін білдіреді екінші хадисте алла расулі мұхаммед саллаллаху алейхи уассалям сөзсіз жамағат имамға ұю керек имам аллаху акбар десе сендер де аллаху акбар деп айтыңыздар делінеді алайда бұл хадистегі алла расулінің әміріне жамағат Аллау акбар деп дауыстап емес тек қана іштей айтады демек фатиғадан кейін әмин дұғасын іште айту дұрыс екендігін хадис қалымдар біздерге білдіреді бұған қоса хадистердің еш бірінде әмин дұғасын дауыстап айтыңыздар деген дерек жоқ алла расулі мұхаммед саллаллаху Саламның әмин дұғасын тек өзіне ең жақын адамның еститіндей етіп айтқандығын абу Хурайра разиаллаху Ханухудың хадисінен білуге болады пайғамбарымыз намазда саллаллаху алейхи уассалаям намаздадли деген фатиха сүресінен кейін әмин дұғасын өзіне ең жақын тұрған кісі еститіндей айтатын деген хадисі бұған дәлел құрметті мұсылман бауырлар жалпы намазда дауыстап оқылатын намаздарда әмин дұғасын ханафи және мәліки масқа бойынша іштей айту сүннет амалына жатады алла тағала баршамызды өзіне лайықты құл пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін уахыр дауана әнелхамдулиллахи роббил ғалямин